Батыс Қазақстан облыстық зағип және нашар көретін азаматтарға арналған арнаулы кітапханасының бастамасымен қолға алынған алма сөресі эстафетасын Ақжайық аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі қабылдап алған болатын. Ақжайық аудандық кітапханасы және аудандық кітапханаға қарасты ауылдық кітапханалар алма сөресін ұйымдастыруда қызықты сөре көрме жасақтап, алма сөресінің тарихын таныстырып, оқырмандарға көрме жанында түрлі шаралар, оның ішінде ұлттық ойындар ұйымдастырылған екен, асықпен ойын өткізілген. Сонымен қатар ерекше жандар, оның ішінде жас оқырманның әсем әніне куә болдық. Ерекше балалар өлең оқыды және көрмені тамашалаған балалар өздерінің оқыған кітаптарымен ой бөліскен екен. Керемет. Әрі қарай эстафетаны Бәйтерек аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесіне жолдаған болатын. Айта кету керек, барлық кітапханаларда әдемі көркем кітап көрмесін, сөресін жасақтап қана қоймай, алма сөресінің тарихы туралы ақпаратты назардан тыс қалдырмаған. Ал Бәйтерек аудандық кітапханасы биылғы жылы бір ел бір кітап акциясы бойынша, балалар жанры бойынша, оның ішінде оқылымға ұсынылған әдебиеттерді насихаттауды басты назарға ұстаған екен. Бұл әрине тамаша. Әрі қарай Бөрлі аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі эстафетаны жалғастырды. Сиқырлы әлемге тап болған балалар түрлі форматтағы кітаптармен толыққан алма сөресімен танысады. Сөреден ерекше балаларға арналған Брайль әліпбиін үйретуге бағытталып жасалған тактильді кітаптарды көрдік. Аудио кітаптар, иллюстративті кітаптар да бар екен. Ағаштан домалап түскен алмалар балаларға арналған әдебиеттерге айналатын, яғни кітаптарға айналатын келісті видео жасақталған екен. Бұл әрине өте керемет. Әрі қарай эстафетаны Бөкей Орда аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі жалғады. Алма сөресін ұйымдастыруда балалар және оның ата-анасының қатысуымен өткен көріністі тамашаладық. Бұл көріністе алманың пайдасы туралы айтылатын ақпаратпен қоса, біз өзімізге де қызықты болған мәліметпен танысып жатырмыз. Ол Ұлыбритания елінің күніне жеген бір алма дәрігерге баратын жолды қысқартады деген мақалы. Әрине осындай мәліметтер, пайдалы мәліметтердің, қызықты мәліметтердің шараңызға кірістірілгені бұл өте жақсы. Және де эстафетаны жолдау барысында әріптестеріміз кішігірім өлең жолдарымен әрі қарай жолдаған екен. Тамаша. Жаңақала аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі алма сөресін ұйымдастыруда жоғарыда атап өткеніміздей тамаша жасақталған көрме, сәнді кітапқа толы сөрені көрдік және балақайлардың алма туралы, кітап туралы сүйкімді диалогын тыңдадық. Сонымен қатар бұл жерде айта кетерлігі, психологиялық, педагогикалық түзету кабинетінің тәрбиеленушілері, балалары қатыстырылған екен шараға. Алғыс айтамыз. Жәнібек аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі эстафетаны әрі қарай жалғады. Алма сөресіндегі, яғни балаларға арналған түрлі ашылмалы кітаптар өте қызықты. Сонымен қатар балалардан өздері жасаған суреттерін осы көрмеге, сөреге орналастырған екен. Ал Казталовка аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі дәл осылай қызықты кітаптармен толыққан сөремен қоса, балалардың қолынан шыққан қол өнер бұйымдарын сөреге жайғастырған екен. Әрине кітапты ғана насихаттап қоймай, оқырман балалардың қызығушылығын назардан тыс қалдырмағандарыңыз құба-құп. Эстафетаны қабыл алған Қаратөбе аудандық кітапханасы және аудандық кітапханаға қарасты ауылдық кітапханалар ерекше балаларға арналған ерекше сөре көрме ұйымдастырып, оны қызықты түрде атап айтатын болсақ, қуыршақтар арқылы насихаттаған екен, көрініс қойылған. Және айта кетерлігі, біз сөреден ұсақ қол моторикасын дамытуға арналған пазлдар, мозаика секілді құралдарды көрдік. Өздеріңіз білесіздер, ерекше балалар үшін бұл өте маңызды. Сондықтан бұл да тамаша жасалған жұмыс. Қаратөбе аудандық кітапханасынан алма сөресі эстафетасын Мұқадес Исламғалиұлы атындағы Сырым аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі қабыл алды. Шараға ерекше балалар қатысқан. Алма туралы ертегі дыбыстандырылған, яғни әңгімелеп көрініс түрінде
көрсеткен екен. Сонымен қатар Алма сүресінің жанында кітапхана ішінен жұмыстанатын алтын оймақ үйірмесі балалар үшін құрастыру ойынын ұйымдастырған екен. Әрі қарай Тасқала аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі Алма сүресі эстафетасын жалғастырды. Бұл аудандық кітапхананың бейне материалынан біз ауылдық кітапханаларда ұйымдастырылған шаралар, оның ішінде балақайлар орындаған алма биін, кітап жеміс ағашы шеберлік сағатын ұйымдастырғанын көрдік. Және баса тоқтала өтетініміз, бұл жерде алма туралы ертегіге Қуыршақ театры қойылған екен. Бұл керемет жұмыс. Сонымен қатар Қуыршақ театрын ұйымдастыру барысында алма ағашындағы алма суреттерімен қоса балаларға арналған кітаптардың мұқабалары жанына орналастырылған екен. Бұл әрине мән беруге тұрарлық идея, себебі Қуыршақ театры кітапты насихаттаудың ерекше жолы деп есептейміз. Және осындай жұмыстардың атқарылып жатқаны бұл әрине көңіл қуантады. Әрі қарай Теректі аудандық кітапханасы Алма сүресі эстафетасын жалғастырды. Өте әдемі, яғни ашылмалы, әдемі иллюстративті кітаптар қойылған сөрені тамашаладық. Және де сол сөрені көріп жатқан балаларды біз видеодан көрдік. Өте сапалы жасалған видео екен. Оғанда баса мән беріп кетейін, себебі видео шынымен де анық, айқын, өте жақсы жасалған. Жыл бойы жалғасқан Алма сүресі эстафетасын Шыңғырлау аудандық орталықтандырылған кітапханалар жүйесі әрі қарай қабылдап, қазақ және орыс тілінде Алма сүресі туралы ақпарат беріп, аудандық және басқа да ауылдық кітапханаларда түрлі жұмыстар, яғни іс-шаралар атқарған. Әртүрлі форматтағы кітаптар, кішкентай оқырмандар арасынан ерекше балалардың, яғни шараға қатысқанын көрдік. Кітаптармен ғана танысып қоймай, жаңа алма туралы ертегіні тамашалаған екен. Тәтті алманы бір-біріне жолдап, жылы тілектерін білдірген сергіту ойыны ұйымдастырылған екен. Және тәуелсіздік күні қарсаңында Алма сүресі эстафетасын тәмамдаған Шыңғырлау аудандық кітапханасы кішкентай оқырманның тәуелсіздік туралы өлеңімен өз шараларын аяқтаған екен. Осындай керемет жұмыстар жүргізілген. Рахмет баршаңызға.